Ендеше біз бен сізге неге осы гүл бизнесі туралы, оның тәуекелдері, оны дамытудың тәсілдері туралы сұхбат құрмасқа. Осы бағытта Алтын Бақыт қызы бірнеше жылдан бері гүл бизнесін дамытып келе жатыр. Астанадағы арулардың барлығының инстаграмында бір-бір құшақ осы Алтынның гүл студиясынан болатын суреттер өте көп. Сондықтан менің ойымша Алтыннан бұл жетістіктің құпиясы сұрау керек. Ендеше біздің студиямызда Алтын Бақыт қызы. Қайырлы күн, Алтын. Қайырлы күн. Қалыңыз қалай? Айтын ғой, әдемі гүлдерімен үнемі. Ол саған. Ең ерекше гүлдер сіздерде. Вай! Әдемі гүлдер. Бұның арасында калы, лутан, лилияның бір түрі өзінің, гвоздика дейміз. Сосын, целозия деген гүл, экзотикалық гүлдердің түрі. Біз өзіміз көбінесе жаңағы экзотикалық гүлдермен жұмыс істейміз. Я байқап тұрмын, жайғасыңыз. Қалыңыз қалай? Қош келдіңіз. Мынадай гүлдерді біздің елімізге алып келу негізі оңай емес. Иә, оңай емес. Ең қиыны осы бизнесте менің ойымша транспортировка. Транспортировка. Бұл бизнесте мен өзім 5 жыл бойы жұмыс істеп келе жатырмын. Осы жылы 5-ші жыл болады. Осы арада менің бір байқағаным, Астанаға гүл жеткізудің, сапалы гүл жеткізудің өзі бір үлкен қыруар еңбек болып табылады. Сондықтан осы соңғы бір жыл бұрын өзіміз Голландиядан өзіміз тікелей алып келіп жүрміз. Аукционнан өзіміз закуп жасап, Астанаға ұшақпен жақсы сапалы гүлдерді алып келіп жүрміз. Өйткені өзіміз алып келеміз, өзіміз сатып аламыз, өзіміз ұшаққа алып келеміз. Көбінесе үлкен компаниялар, аптовы дейміз ғой, олар жынағы сол Голландиядан алып келеді, бірақ та Голландиядан Астанаға жеткізу уақыты 3-4 күн аралығы болады. Бірақ гүлдер солып қалуы мүмкін бе? Қатты солмайды, бір кішкене сапасы кішкене азырауы мүмкін, бірақ та өзім байқағаным, егер де гүл тезірек жеткізілсе, оның тұруы, жынағы үйде тұруы көбірек болады. Сондықтан осындай шешім қабылдап, қазіргі соңғы жыл бойы өзіміз тікелей голландиялық садовниктермен бірге жұмыс істеп жатырмыз. Яғни ортадағы жеткізуші логист компанияларға қазір біз тәуелді емеспіз, өзіміз тікелей жұмыс істейміз. Бұл қымбатқа түсетін шығар? Әрине. Әдеттегіге қарағанда. Бұл осы жаңа букеттер дейміз ғой, гүлшоқтарының бағасына әсер етеді? Әрине әсер етеді, бірақ та сіз сапалы гүл алсаңыз, оның ақшасын сіз өзіңіз түсінесіз. Және егер де сіз досыңызға, анаңызға сыйласаңыз, ол гүл егер де бір жетіден астам тұрса, әрине әйел азаматының көңіл күйі одан да көбірек болады. Сондықтан оған ақша енді айығудың қажеті жоқ. Гүлленді, иә, гүл деген ол бір жақсы коммуникацияның тілі ғой. Тілі, иә. Ол не тек қана жаңағы қарым қатынаста емес, ол бизнесте де адамдармен жұмыс істеу барысында да, құрмет көрсету барысында тәсілдердің бірі. Сондықтан гүл ол тек қана жай гүл ғана емес. Ол бұл гүлдің арасында жаңағы үлкен бір мәні жатыр. Сондықтан жай гүлді таңдаған кезінде жай оның түріне ғана қарамайсыздар, оның да сапасына қарайсыз, қандай брендтен екен, қалай жиналған, соның бәріне мән бере бастайсыз. Сондықтан гүл бизнесі қазіргі таңда бір жақсы қарқынды дамып келе жатыр. Ең бастысы сатып алушылар гүлдің түр-түріне қарап, қазір қалай айтсам болады? Разбирается, да, как бы? Талғам бар. Талғамы бар. Ол қуантарлық жайт. Менің сұрағым келіп отырған, енді біз осыдан бір 6-7 жыл бұрын тек қана раушан гүлдері, сосын маусымға сәйкес пион дейді ғой, пионның қазақшасы. Пион. Пияз гүл ғой, білесіз ғой, оның қазақшасы. Жоқ, білмедім. Қызғалдықтар. Иә, қызғалдықтар көктемде жаңағы 8-ші наурыздың түсінде болды. Болды, иә. Ал қазір жан-жақты. Жан-жақты. Кезінде мен ашылған бастаған кезінде жаңағы осылай жігіттер келетінді раушан гүлін беріңіздер деп. Сондықтан ең бастысы біздің жұмысымыз сату емес, адамдарды таныстыру болды, қызықтыру болды. Міне осындай гортензия гүлі бар, осындай калы гүлі бар, осындай түр-түрлері бар, пионның түр-түрлері бар деп біз адамдарды үйрете бастадық. Сөйтіп уақыт өте келе ер азаматтарды да, әйелдерді жаңағы тани бастады. Қазіргі таңда енді сатып алушылар біледі, таңдау біледі, сапасына қарайтын болды. Сондықтан
қазір енді жеңілдірек бизнесмендерге айналған. Бірақ дегенмен Инстаграмнан 101 гүл алып үйреніп қалған қыздар бар. Олар мынанды мынау гүл шоғына апарсаңыз түсінбей қалатын сияқты. Мүмкін, бірақ та уақыт өте келе бәрі үйренеді. Егер де сіз басында бір пирожный жесеңіз, сосын келесі жолы басқа дәмін көргіңіз келеді, сол сияқты. Иә, сондықтан гүлдінде ақырындап деңгейлер өсе бастайды, талғамдар да өсе бастайды. Оны гүл беруші жағы кәсіби болып кеткен адамдар білетін шығар. Иә. Жалпы осы бизнесті дамытудағы бір өзінің тәуекелдері бар. Ол жеткізу. Жеткізу, сапасы және оны таныстыру адамдармен. Иә, маркетингке оған өте көп көңіл бөлу керек. Өйткені егер де сіз өзіңіздің ісіңізді, жөніңізді, жаңағы гүлдеріңізді білмесеңіз, оны басқа адамдарға сіз қалай жеткізесіз. Сондықтан ең бастысы өзіңіз сол барлық қырсарын біліп, мәнін біліп, не үшін жасап жатқаныңызды егер түсініктеме болса, оны ары қарай сатып алушыларға жеткізу оңайырақ болады. Сондықтан әр адам жаңағы бизнесте кім тұрса, соған қарай жаңағы адамдарда қызығуы мүмкін. Қазіргі таңда жай айтпайды ғой, личный бренд дейді ғой, ол да бір үлкен орнын алып жатыр. Соның арқасында да мысалы бизнестің де ары қарай өркендеу бір мүмкіндіктері бар. Сіз осы бизнесте жүргеніңізге қанша жыл болды? 5 жыл болды. 5 жыл, иә. Енді біз осы брендтің атына қарап ақ білеміз біздің елімізде, әсіресе осы Елордада танымал екенін. Сондықтан әсіресе біздің көрермендеріміз осы бизнесқа жаңа ниша дейді, жаңа бағыт таңдауда білетін адамдардан көбірек пікір алғанды қалап жатады. Сізді мысалы тәжірибелі, жан жақты дамып отырған маман ретінде шақырып отырмыз. Гүл бизнесін бастаймын деген жастарға әсіресе өте көп эстетиканы жақсы көретін жігіттер айналысқысы келеді. Қандай кеңестер? Біріншіден осы бизнеспен айналысқыңыз келсе, кішкене тәжірибе алу керек. Егер де мүмкіндігіңіз болса, мүмкін бір жерге оқуға баруыңыз керек, білім алу керек, ішінен жан жағынан білу керек, қалай жасалынады, қалай сол букеттер жиналады, қалай гүлдермен жұмыс істеу керек. Егер де өзіңде ертең флорист болып жұмыс істемесең де, бір өзіңе должно быть понимание, да? Түсініктемең болу керек. Қалай жұмыс істеу керек осы жаңағы гүлдермен, осы түр-түрімен. Сосын көбінесе жаңағы сол бизнес саласында жұмыс істеген жүрген адамдармен сөйлесіп, бір консультация алса жақсы болар еді. Қазіргі таңда шүкір уақыт көптеген әртүрлі оқу түрлері бар, наставниктер бар мысалы. Солардан консультация алсаңыз тіпті жақсы. Сонда бір кішкене білесіз, мен мысалы гүл саласына барамын. Мен мындай бағдарлармен жұмыс істеймін, иә. Гүл саласының ішінде де мысалы тек қана сіз букет жинамайсыз, жаңағы безендіру бар, корпоративтік компаниялар бар. Солармен сияқты ол. Иә, солармен бірге жұмыс істеуге болады, солармен бірге ақша табуға болады. Сондықтан бұны жан жағынан қарастырып, көбірек мағлұмат жинап, содан барып ішіне бизнеске кіру керек. Ал жай мен гүл бизнесін ашайын деп едім деп бастап, қажеті жоқ. Оның ары қарай 100 Раушан гүл сатып алып па? Иә, одан ары қарай берекесі болмайды. Берекесі болмайды. Болмайды. Сізден жалпы үйренгісі келетін жастар көп па? Бар, өте көп. Мен өзім жаңағы оқу үйретемін, мастер-класстар өткіземін, наставничество дейді қазір, иә. Көмектесемін көп, мысалы бизнес ашуға консультацияға келеді, сосын ары қарай сол бизнесті ашып, көмектесіп, жаңағы бүкіл жаңағы поставщиктермен кездестіріп, түсіндіріп, рет-ретін қалай ашу керек, неге бағдарлау керек, қалай санау керек, соның бәрін өзім түсіндіріп, көмектесемін. Жетектеп жүремін. Бір екі ай қасында боламын, көмектесемін, сосын ары қарай өзі істей бастайды. Ол жаңа франшиза иегерлері ма? Жоқ, франшиза емес, өзі басқа брендпен ашқан, ашқан гүл бизнес адамдары. Дегенмен, мынандай гүлдер барлық гүл салондарында жоқ. Демек сұраныс жоқ қой. Сұраныс болғанда ол әр салонның өзінің бір өзінің тұтынушылары бар. Мен мысалы алдын ала келген кезінде мен айттым, мен премиум сегментте жұмыс істеймін дедім. Менің тағы да тұтынушыларымның арасында корпоратив тек сегмент болады дедім. Өйткені мен өзім кезінде бизнес ашпай тұрып, сол жаңағы IT саласында ұлттық компанияларда жұмыс атқарғанмын. Сондықтан бұл
сфераны мен жақсы білемін. Қандай адамдарға сыйлайтын, қандай ниетпен сыйлайтын, бақылап жүрдім. Сондықтан Астанада сол жағынан кішкене жетіспеушілік болды. Сондықтан мен өзім нақты айттым, осындай премиум сегментте жұмыс істеймін, корпоративтік сегментпен жұмыс істеймін. Ол кісілерге мындай-мындай гүлдер керек деп өзім таныстыруды бастадым. Ең басында я мен көп деген жаңағы қымбат-қымбат гүлдердің түр-түрлерін алып келдім. Сөйтіп үйреттік жаңа тұтынушыларымызды. Ақырын өсе келе адамдар үйренді. Сондықтан әр сегментте өзінің тұтынушылары бар. Ең бастысы оны дұрыстап, өз ісіңді дұрыс істесең, зерттей білу керек, санау білу керек, сосын сол кісілерге жаңағы жолын табуды білу керек. Бұл күнделікті жұмыстың бір түрі. Сіз қалай келдіңіз бұл идеяға? Бұл үйде IT болып жұмыс істеп жүрдіңіз, IT-шник болып, сол кезінде өзім 10 жыл бұрын, қазіргі жұбайым, жолдасым, мені жаңағы маған түр-түрлі гүлдердің түр-түрін сыйлап жүрді, бірақ та көбісі ұнамай жүрді. Сосын бір күні бір салонға кірдік. Сол жерде флористтің жинаған гүлі маған ұнады қатты. Оны бақылап қалды да, содан бері ай сайын сол дүкеннен жаңағы маған гүл алып отырды. Сосын былай байқадым, жаңағы сол кісінің иесімен таныстым. Ақылдаса келе мен ол кісілерге жаңағы пиар жағынан кеңесші болып қызмет атқарып жүрдім, көмектестім. Бірақ та бүкіл идеяларым жоспарға асырылмады. Сосын бір идея келді. Жоқ, мен де алар жаса, ертең өзімнің гүл салонымды ашам, сонда ол осылай болады дедім. Ұнамаса өзің жасап ал ғой. Иә. Міне. Содан кейін тұрмысқа шықтым, балалы шағалы болдық. Жолдасым айтты, енші балалар кішкене өссін, 2-3 жасқа келсін, сосын егер де сол уақытта қаласаң, тағы да ашасын деді. Жарайды дедік, сөйтіп 2-3 жылдан кейін қайтадан сұрады. Ашасың ба деп. Иә, ашқым келеді дедім. Содан кейін енші баста бизнес жоспарыңды жаса, маған көрсетті. Бәрін жаздым, санадым. Инвестор күйім келіп көрсеттім, қорғаттым. Сіз күйіңізге бизнес жоспар құрсаң, көрсеттіңіз. Иә, көрсеттім. Қараңыздар қандай іскерлік қарым-қатынастар. Қорғадым. Содан кейін бастадық, енді не істейміз, оған адам керек дедік. Содан кейін сол уақытта Украинада Fiori деген үлкен компания бар. Гүл саласының бір жақсы-жақсы үлкен лидерлерінің бірі. Сол жақтан бір флористі ұшақ қалып келгін келді. Мені үйретсін, сосын мен басқа флористерді жинатып, соларды үйретейін, сөйтіп бір кішкене мастер-класс болсын дедім. Ол кісіге жазып едім, ол кісі келгісі келді, бірақ та жаңағы отбасылық жағдай бойынша келе алмай қалды. Сосын ол кісі айтты, қазіргі таңда Fiori компаниясы академия ашты деді. Мүмкін соған оқуға келерсің деді. Сосын үйде ата-енемнен, күйеуімнен рұқсат алып Украинаға бардым. Украинада Киевте 2018 жылдары жаңағы флористикалық курстан Fiori академияның базалық курсын оқып шықтым. 5 күн бойы таңертең кешке дейін бүкіл барлық қырсын біліп шықтым енді. Қалай, бес күнде, неге қарау керек, не керек, ашқан кезінде қайсығаным көбірек внимание нұжындау дейді. Сөйтіп Астанаға келіп, арғарай жаңағы помещение іздедім, бүгін қайтадан жазып, қайтадан дайындықты бастадым. Сөйтіп 2019 жылы қаңтар айында бірінші гүл студиямды аштым. Қазір неше студия бар? Қазір 2 студиям бар. Ол бірінші жаңағы точкадан екінші жерге көшіп, қайтадан ремонт жасап, сөйтіп жақсы кеңірек жерге көштік. Сосын ол 2021 жыл болды, ал 22 жылы тағы да екінші точкамды аштым. Қанша шығын болды? Кәдімгі күйіп кеткен, солып қалған шығындар? Болды ма ондай? Гүлдердің ба? Иә. Егер де бір поставканың өзі, жетісіне жаңағы бір поставка келеді ғой бір гүлдер. Соның бірден 5%-ға дейін бәрі солып қалуы мүмкін. Бір жеті арасында. Оған дайын болу керек, ол міндет түрде жаңағы жоспарда көрініп тұрады. Ол ақшаны сіз өзіңіз аласыз, санайсыз. Талған еткен, иә? Сосын сондықтан дұрыс есептеудің арқасында ондай списанияларды жаңағы есепке алып отырасыз. Голландияға тікелей шығудың өзі себебінің бірі сол болды. Өйткені маған келген гүлдердің 10%-ы солып қалатын болды. Ол маған ұнаған жоқ. Содан кейін Голландиямен тікелей жұмыс істей бастағаннан кейін мен көрдім, қаншалықты гүлдердің сапалы бола алатынын. Егер де бізде жаңағы тоңазытқышта 2-3 жеті тұрса, егер де тұтынушыға берсек, 10 күнде ол гүл үйінде тұруы мүмкін. Тағы да тұрады. Тағы да тұрады. Сондықтан соны көре келе мен ойладым, ендеше біз сапасын жоғарылатуымыз керек деп. Демек біздің үйімізге келіп солып қалады, тез солып қалатын гүлдер әдетте, демек ол ұзақ уақыт жеткізілген. Ұзақ уақыт жеткізілген, мүмкін дұрыс күтілмеген гүлдер.
мүмкін сіздерге жаңағы бір жеті бойы холодильникте тұрып қалып сіздерге сатқан гүлдер болуы мүмкін. Енді біз бәріне өзімізді кінәлаймыз. Иә. Иә. Егер де гүл келіп, сіз оны дұрыстап кесіп, суға салсаңыз, содан кейін бір күннің ішінде өліп қалса, ол сіздің кінәңіз емес. Берген адам жаман болады ғой. Берген адам да жаман емес. Адам шын ниетпен сізге гүлді сыйлады. Ол гүлдің сапасы болып тұр. Оны тіпті бизнесмендердің жаңа руководителдердің өздері де білмеуі мүмкін. Оны мүмкін флористтер сатуы мүмкін. Сондықтан сіз кімнің жаманын, кімнің жақсысын айта алмайсыз, бірақ та сізге беріп жатса, ол адамның көңілі түзу деген дұрыс. Жақсы. Егер премиум сегментте мысалы енді үлкен қалаларда бәсекелес өте көп екені анық сізде, мысалы. Дегенмен мысалы аймақтарда батыстың халқы гүлбергіш екенін жақсы білеміз, мысалы. Сондай сияқты. Ең бастапқы инвестиция қанша керек? Ең басында осы премиум сегмент үшін. Қазіргі таңда ол 20 миллионнан астам болады. Егер жаңағы ремонтын жасап, бүкіл заттарын алып, я гүлдерге жаңағы барлық шығындарды санасақ, бір 20 миллионнан астап бастайды. Жалпы шетелде көп боламыз ғой, бірақ шетелдің аэропорттарынан, әуежайларынан ұшақтан шығып келе жатсаң, ондай көрініс болмайды. Тек Қазақстанда әуежайда кем дегенде 3-4 адам гүл шоғымен жүреді. Гүл шоғымен күтіп алу, қыздарға гүл шоғын беру, гүл шоғы деген тренд. Бұл тек Қазақстанның ерекшелігі ме? ТМД, иә? Жоқ, иә, ТМД елдерінде бұл осындай тренд, мәдениет қалыптасты деуге болады. Қазіргі таңда тек қана жігіттер де сыйламайды, қыздар да бір-біріне сыйлайды, көңіл күйін көтеру үшін. Тамаша, Алтын, рахмет айтамын сізге. Рахмет. Табыс тілейміз. Гүлдердің енді сезім жеткізетін өз тілі бар дейді. Ендеше кейде сөз жетпей қалған кезде гүлмен айта салсаңыз болады. Рахмет сізге.